Жамбыл облысында бауыр еті баласын бөтеннің ауласына тастап кеткен келіншек 3 күннен соң ұсталды. Ол 34 жастағы Мерке ауданының тумасы екен. Қазір ешқайда кетпеу туралы қолхатпен босатылған тасбауырана бала сұрайтын жағдайым болмады деп ақталып отыр. Жағдайым болмады. Балаға құтылу керек болды. Менде де қалай сол болғаным болды. Алдым артым ештеңке ойламадым. Бүгінгі таңда енді осы оқиға бойынша сіз өзіңіздің әрекетіңізге өкінесіз ба? Әрине өкінемін. Мен де қалай өкінемін. Баласынан безінген келіншек өзіне іздеу салынғанын теледидардан көріп, кішкентай қызын алуға түн жарымда ауруханаға келген екен. Сол жерде шу шығарып, дәрігерлермен жағаласқан. Ақыры кішкентай зерені ала алмапты. Ал ертесі күні келгенде ақ халаттылар оны тәртіп сақшыларына ұстап берді. Келіншек жасаған қылмысын толық мойындап отыр. Қазір оған қатысты іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу жүруде. Еске салсақ, 15 ақпан күні даладағы ызғарға қарамастан біреудің ауласына бір жас 3 айлық қызын тастап кеткен болатын. Тоңып қалған сәбиді үй иесі тауып алып тәртіп сақшыларына хабар берген. Айта кетейік, сәбидің жанында киім кешегі салынған пакеті болған. Жүктердің арасынан хат та табылыпты. Онда бүлдіршіннің анасы бөгде кісіге қызын бір ай қарап беруін өтінген еді.